Қазақстанның кейбір аймақтарын аптап ыстық алқымнан алып тұр. Қазгидрометтің хабарлауынша алдағы демалыс күндері еліміздің оңтүстік және шығыс өңірлерінде сынап бағанасы 40 градустан асып кетеді. Сондықтан ыстыққа байланысты ашық аспан астында жұмыс істейтіндер үшін түскі үзіліс уақытын 5 сағатқа дейін ұзарту ұсынылуда. Заң бойынша мекемелерді ыстыққа байланысты жұмыс уақытын қысқартуға мәжбүрлей алмаймыз, бірақ күн күйіп тұр. Сондықтан жұмыс берушілерге түскі үзілісті сағат 11:00-ден бастап 5 сағатқа дейін ұзартуды ұсындық. Ал жұмыс уақытын таңғы 7:00-ден кешкі 6:00-ға дейін бекіту туралы кеңес бердік.